1995 жылы 23 қазанда Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен Қазақ телеарнасының ақпараттық қызметі негізінде Хабар ұлттық телевизиялық ақпараттық агенттігі құрылды. Яғни ел бойынша 99% көрермендер аудиториясын қамтитын агенттік биыл 20 жылдық мерейтойын атап өтуде. 20 жыл ішінде агенттік қызметкерлері һәм бағдарламалары бірқатар марапаттарға ие болып, халықтың ықыласына бөленді. Бүгінде танымал азаматтар 4 ірі телеарнаның тоғысқан орталығына айналған Хабар агенттігін мерейтойымен құттықтап жатыр. Осы орайда Хабар арнасының таңғы бағдарламаларын жүргізіп, елге танылған журналист, қазақ тілінің майын тамызып сөйлейтін тележүргізуші Игорь Сахар арнадағы алғашқы қадамдары туралы естеліктерін айтты. Хабар екеуміз бір-бірімізді 8 жыл таниды екенбіз. Алғаш рет мен Хабар агенттігіне 2007 жылы желтоқсан айында келдім. Кейіннен жұмысқа шақырту алып, қаңтар айынан бастап еңбек етіп келемін. Ресми түрде штатта 2008 жылдың 25 ақпанында тұрыппын. Міне содан бері Хабар агенттігінің алып көлемді кішігірім түрлі бағыттағы жобаларын жүргізіп келемін. Хабар енді еліміздің ең алғашқы бірінші үздік телеарнасы деп бекерге айтылмайды. Себебі Хабар арнасында білдей кәсіпкер мамандар еңбек етеді, кәсіби шеберлігі өте жоғары адамдар еңбек етеді. Мен оның қатарына өзім жатқызып тұрғаным емес, жалпы менің айтып отырғаным режиссер, сценарист, операторлар деген сияқты. Қаншама жылдан бері 30-40 жылдық стаж бар адамдар біздің арнада еңбек етеді. Тележүргізуші өзі қызмет ететін агенттікті төл мерекесімен құттықтауды да ұмытқан жоқ. Хабар агенттігінің қызметкерлері бір-бірін хабарлықтар деп айтады. Менің әріптестерім, қызметтестерім, баршаңызға біріншіден мықты денсаулық, қажымас қайрат тілеймін, шығармашылық, творчестволық табыс тілеймін сіздерге. Барлық ойдағыдай болсын, барлығымыз қуанышты, ғұмыр кешейік. Сол айтар тілегім. Мерекелеріңізбен. Жаңа күн Хабар арнасының әрбір көрерменін ұйқыдан оятып, таңды серге қарсы алуға септігін тигізетін бағдарламалардың бірі де бірегейі. Осы ретте жарқын таңның кепілі болған бағдарламаның шығармашылық ұжымы да Хабар агенттігін құттықтаудан тыс қалмады. Құрметті Хабар агенттігінің қызметкерлері және көрермендері, сүйікті арнамыздың 20 жылдық мерейтойы құтты болсын. Хабар арнасы жаңа жобаларымен көрермен қауымды қуантсын. Ал әріптестеріміздің шабытына шабыт, қызметіне тек қана сәттілік тілейміз. Туған күніңмен, Хабар! Шын жүректен жаңа күн бағдарламасының шығармашылық ұжымы.